Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгін мен бір маңызды нәрсе туралы айтқым келеді. Ол қазақ тілі. Біздің мемлекеттік тіліміз. Қазақ тілі жай ғана сөз емес, бұл біздің тамырымыз, тарихымыз, рухымыз. Қай ұлттан болсақ та осы елде өмір сүріп жатқан соң, қазақ тілі бізді біріктіреді. Көшеде болсын, мектепте болсын, жұмыста болсын, қазақша сөйлесу бұл құрмет. Қазақ тілі арқылы біз бір-бірімізді жақынырақ түсінеміз. Сондықтан қазақ тілін үйрену міндет емес, бұл жүректен шыққан таңдау. Ал енді орысша. Государственный язык – это не про давление, не про спор. Это про то, что нас объединяет в одной стране. Казахский язык – это общий дом, общая культура, общая история. И когда мы говорим хотя бы пару слов на казахском, мы становимся ближе друг к другу. Это уважение к народу, к земле, где мы живем. Давайте поддерживать казахский язык не громкими словами, а простыми действиями. Говорить, учить и не стесняться. Потому что язык – это сила, которая объединяет. Алға Қазақстан. Аман болыңыздар.